Allah Teala kelesi hayatında vel beladu toyyib degen nerseni bastaydı. Öte keremet na sözde özü Kur'an'da jaqsı el degen nerseni bastaydı. Anladın? Jaqsı el, jaqsı halk, sapalı el, sapalı halk degen sözde bastaydı. Ol qaydan payda boldı sapalı halk, sapalı el. Ol bağanağa paygambarım sağsam aytkanday men akelgen bilimde üyrendi. Öz boyunda istetti. Amallar jemisi çıka bastadı. Sütüp bu el Allah'ın alında sapalı el degen ığınğa kirdi de. Bağanağa aytıp atırıp koy, jeti qabat aspan men küllüsü Allah tağan dərpte boysınıp tırgan alem bar koy. Sol alemnin bir nağız bülşegine aynaldı o bulsınız mı? A baska sapasız elder kire almaydı oğan. Ol kurca Allah tağana asırap atkan adamdar boldı. Allah Teala kur asırap atır. Merzimi ötkünce deydi. Merzimi ötkünce ustay tıramız deydi yerin betinde boldı. Kelgen gün ayaqtılar bitti. Soqtan Allah Teala ona ruhani tırgıdan bizi köterip, köteru üşün osunday ülken meselen söyleyip atır. Wal baladu tayyibu, tayyib, sonday jaqsı el, sapalı el deydi. Yahrucu nebatuhu. Qarangızır, jerge jambırdı jawdırdıq deydi qoy. Qonarlı jerge jambırdı jawdırgan kezde ösimdigi şığa beredi deydi qoy. Энди жақсы ел, мысалы, жақсы ел болам десек, жақсы халық боламыз десек те, Алла Тағаладан келген білімді өйтіп түсіреді Алла Тағала, біз содан өсеміз. Мінезіміз өсіп отыр, иманымыз, жандай мысалы, мінез құлқымыз, қарым-қатынас, күллі нәрсе Аллаға ұнайтындай жемістер шығып отыр да. Міне осы жақсы елге бір аятты түсірсек болды деген нәрсені келтіріп отыр Алла Тағала. Яхруджу набату, өсімдігі шыға қалады дейді. Шыға береді, шыға береді. Би изни роббихи, Раббысының рұқсатымен шыға береді, шыға береді дейді әмірмен. Міне мұсылман қалай дамиды? Қалай дамытады Алла Тағала? Алла Тағала сен өзің өзгербейінше мен сені өзгертпеймін дейді. Мейлі жақсы жақтан жаман жаққа, мейлі жаман жақтан жақсы жаққа. Елшіні жібереді, сізге айтады. Мысалы, бүгіннен бастап өтірік айтпа дейді. Қабылдадыңыз ба? Өтірік айтпайсаңыз, бұл өзгеріп өзгерісіп басталып отыр да. Бүгіннен бастап ғайбат айтпа. Аят келеді, жүрекке қонады, жұмыс басталады. Басқа адамсыз сіз. Қараңыз қалай өсіреді Алла Тағала. Мына Ибрахим сүресінде де мысалы осы Алла Тағалаға деген танымның өзіне байланысты өте әдемі аятын айтқан. Аузу биллахи мина шайтанир раджим. Алам тара кайфа дараллаху масалан. Эй пайғамбар, көрмейсің бе Алла Тағала мысалды қалай келтіреді дейді да. Мысалды қалай келтіреді дейді. Әдемілеп тұрып та. Калиматан тайибатан. Ла илаха илляллах. Алладан басқа тәңір жоқ. Раббым менің Алла деген жаңа мысал. Осы әдемі сөз дейді бұл Алла қарас қалай келтіреді. Бұл сондай сапалы жақсы сөз дейді бұл. Осы жақсы сөзге мысал берейін ба дейді. Қандай деген кезде ка шажаратин тайиба. Сапалы жақсы ағашқа ұқсайды дейді жердің бетінде бүйтіп өсіп келе жатқан. Көрдіңіз бе? Аслуха сабит, тамыры жерде бекем тұр дейді. Бекем. Алла Тағаладан басқа тәңір жоқ деген тұтқаны мықты ұстаған. Тұтқасы мықты, тамырлары бекем дейді жердің астына. Алла Тағала суарып жатыр дейді оны. Сосын дейді фарғуха фиссама, тармақтары бекке кеткен дейді, көкке қарай кеткен дейді. Яғни Алла қабылдап жатыр дейді амалдарын. Тути укулаха кулла хинин би изни раббика. Әрдайым әрдайым жемісін беріп тұрады бұл ағаш Раббысының рұқсатымен. Сабырлықты қаладым ба? Сабырлықты көрсетіп жатады дейді. Шындықты қаладым ба? Шындықты көрсетіп жатады. Бір бұтағы соған кетіп жатыр дейді. Бір бұтағы анаңды сыйла деді ма? Болды. Ол күннен бастап анасын ренжітпейді. Міне көршісімен қалай қап бұтақтар. Пайғамбар сасам өзі айтып жатыр ғой, иманның 60-тан астам, 70-тен астам тармағы бар деп. Жаңағы тармақтың бәрін шығарып бітпейінше бұл мұсылман тыныштық таппайды деп жатыр ғой бұл жердің бетіне. Міне бұл соның барлығын шамасы келгенше шығарам, мен осы үшін өмір сүремін деп та. Осындай жанталасып, осындай жігерленіп жатқан көрген әйелі бала шағасын естиді енді оған. Міне олар да сондай ағаштар болып қасынан өсіп шыға береді дегендей.